Быйылғы сыйыр жылы Қызылорда облысы Жаңа Орын ауданы Бірлік ауылының тұрғыны Әлімхан Данияровтың отбасына қара сиыры тосын сый сыйлады. Осыдан 2 жыл бұрын қара сиыры үшем туған болатын. Күні кеше ғана осы киелі қара сиыры тағы да үшем туды. Бұл бүкіл ауылға қызық жаңалық болды. Бәрі де төлді қызықтап бір көріп кетуде. Малмен малым бар, екеу. Былтыр екеуін сойдым. Биыл осы. Үй дегенді көрген емеспіз. Үй деген сол алдындағысында көрдік осы жерден. Осы биыл тағы да осы үшеу болып отыр, Құдай қаласа, білмеймін оны. Алланың берген нәрсесі, Құдай бір бақ берейін деп тұрған шығар, Құдай қаласа. Әлімхан Данияров халық арасында ырымға сүйеніп, алдыңғы төлдеген кезде қалған бұзауларымның амандық үшін деген ниетпен бұзаудың екеуінің көңілі қалаған адамдарға үлестірген. Бұл жолы да ауылдастары солай жасауға кеңес бергенімен, қызық көрген балалары мен отанасы Ақбота Өлбекова үш төлді де өздерінде қалдыруды қалайды. Оның сыртында биылғы төлдері бұрынғыдай емес, біршама дилы ширақ көрінеді. Ескендір Ертай, Рауан Амангелді, Тұран Түркістан.